Павлодарлықтар халқымыздың төл ойыны асық атуды жандандырды. Бүгінде өңірдегі мектеп оқушылар арасында асыққа деген қызығушылық жоғары. Бұған аймақтағы балалар үйі және отбасы үлгісіндегі балалар ауылының тәрбиеленушілері қатысқан облыстық чемпионат дәлел. Сайыста 10 команда асық атудан ептіліктерін көрсетті. Жеткіншектер балаларға арналған 5 табанды ойнаса, қыздар 5 тас ойнап шеберліктерін ортаға салды.